Бүгінгі біздің дәрісіміздің тақырыбы тілдің грамматикалық құрылымын қалыптастыру әдістемесі. Бұнда қарастырылатын негізгі біздің мәселелеріміз сөздің грамматикалық құрылысын қалыптастырудың маңызы мен міндеті, сөздің грамматикалық құрылысын қалыптастырудың әдістері, бала тілін дамытуда грамматикалық жаттығулардың рөлі. Яғни жеке лексикалық сөздер арқылы білдіруге болмайтын түрлі мағыналардың барлығы да тек грамматикалық амал тәсілдердің көмегі арқылы ғана түсінікті етіп жеткізіледі. Сондықтан әрбір тілдің өзіне ғана тән грамматикалық амал тәсілдердің жиынтығы тілдің грамматикалық құрылысы деп аталады. Грамматика ғылымы тілдің грамматикалық құрылысын зерттеуде өзінің тексеретін объектісінің негізгі өзегі етіп сөзді және сөйлемді алады. Мектепке дейінгі жастағы балалардың грамматикалық жағын қалыптастырудың мазмұны. Яғни бізде жаңағы, біз өткен тақырыптардан бері айтып келе жатырмыз, жаңағы біз балаға сөздік қорды үйретіп, үйренген сөздік қорынан бала байланыстырып, сөйлеге үйреніп, әңгімелеу барысында, біз енді солың ортасындағы жалғау жұрнақтардың қаншалықты дәрежеде дұрыс айтылатын, жаңа сөйлем біріккен ортасындағы сөйлер, шылаулар, осылардың барлығын қалай жүзеге асатын біз грамматикалық дағдыдан білеміз. Яғни грамматикалық дағдыда жаңа біз оның негізгі өзекті объектісі деп жаңағы өзегі деп сөзбен сөйлемді алады дейміз, яғни синтаксиспен бұл морфологиялық жағы, сол екі жағына біз көп мән береміз. Яғни бұның бөлімі дегеніміз сол сөйлеудің синтаксистік жағында бұның жаңағы үйретеміз, балаларды пайдалануға үйретеміз жаңағы айтылған сөздерді. Қарапайым таратылмаған ұсыныстар, қарапайым ұсыныстар, бір текті мүшелері бар ұсыныстар дейміз, осы алдарыңыздағы слайдта көрініп тұрған бөлім мен мазмұнға мән береміз. Ал морфологиялық жағынан балаларды өзгертуге үйретеміз. Мына синтаксисте пайдалануға үйретсек, мына морфологияда біз балаларды өзгертуге үйретеміз. Яғни істер, сандар бойынша зат есімдер, оларды әртүрлі сылтаулармен қолдану жаңағы сөйлемдер жүйесіне мән береді екенбіз. Сөйлемдер жүйесіне мән береміз. Ал енді мектеп жасына дейінгі балалардың сөздік қорында зат атауларын түрін, зат атауларының түрін, қимылын білдіретін сөздер қалыптаса бастаған. Сонда біз бала осы мектепке дейінгі жастан бастап бала грамматикалық құрылымын толық меңгеретіндей дәрежеге жетуі керек. Бірақ бала тілінде грамматикалық құрылыс тек қана мысал түрінде меңгертілгендіктен ереже айтылмайды дедік. Ал мектепке дейінгі балалардың грамматикалық құрылысын қалыптастырудың жаңағы негізгі мақсаты біз балаларды грамматикалық дұрыс сөйлеуге қалыптастыру дейміз. Ал оның негізгі міндеттері балалардың ауызша сөйлеуде грамматикалық қателерді түзету, балалар тілін синтаксистік жағынан жетілдіру, оларды жиі қолданылатын сөз тіркестерімен таныстыру, жай және құрмалас сөйлемдерді үйрету. Үшінші міндеті бұл грамматикалық формалардан қате жіберетін балалармен жеке жұмыс жүргізу. Яғни мектеп жасына дейін балалардың грамматикалық құрылысын қалыптастыру кезінде педагогикалық ықпал ететін бағыттары да болады. Өйткені жаңағы біз міндет, мақсат бәрі бір негізде бір жүйеде жүргізілгендіктен бұған біз қандай да педагогикалық ықпал ету бағыттарын анықтауымыз керек. Яғни балалардың грамматикалық қателерін түзетуде бұл дұрыс формадағы үлгіні көрсетеміз, яғни балалардың қателіктерін қайталамау керектігі, жаңағы ескертеміз, сен дұрыс айтпадың, болмаса қалай дұрыс айту керектігін біз ескерту арқылы береміз. Ал қателердің алдын алуы болатын болса, бұл онда жаңағы грамматикалық формаларды қалыптастыру жаңа балаға, біз оның алдын алу үшін жұмыстар жасаймыз. Жаңағы әдеби шығармаларды оқимыз, мазмұндаулар, сонымен жаттау, қысқа өлеңдер, қиын грамматика мен ұрандар, этимологиялық талдау және этимологиялық әңгімелермен алдын ала жұмыстар жасаймыз. Сондай бағыттар арқылы іске асырады екенбіз. Енді осы мектепке дейінгі
балалардың тілін грамматикасының құрылымын қалыптастыруда біз осы бағыттар арқылы мынандай әдіспен тәсілдерді жүгінеміз. Яғни бұл синтаксистік жағынан жаңағы қалыптастыруда біз жаңа дидактикалық ойындар және жаттығулар, жазбаша сөйлеу жағдайлары, мысалы қайталау, бұлыңғыр, бұлыңғыр қат, мысалы сынақ қат деп жаңағы жазбаша сөйлеу дегенде балаларға осы қатта біз не кепті, өйткен ол балалар жазбаша сөйлемейді ғой. Біз оны тәрбиешілер тарапынан жаңағы проблемалық ситуация ретінде осындай бізге қат кепті, осы қатта не айтылыпты, біз осы қатқа не деп жауап береміз деген сияқты сөздерді айтуымыз керек. Бұл жерде бала жазбайды, сонда соны бала бізбен бірге қайталап, сол бұлыңғыр қатта не деп, мынау қат бұлыңғыр екен, бұның мағынасын біз былай ашайық деген сияқты ойын іс әрекетімен жалғастыруымыз керек. Сонымен бірге балалардың монолог құрастыруы, жаңа монолог әңгіме құрастырғанда балада оның біз грамматикалық жаңағы дағдысына, құрылымына көңіл бөлеміз. Драмалық ойындар көбінесе осы бала тілінің грамматикалық құрылымын қалыптастыруда басты рөл атқарады. Ал енді біз морфологиялық біліктерді қалыптастыруда дидактикалық ойындар мен жаттығулар дейміз, қысқа өлеңдерді грамматикалық формалармен үйрету дейміз, әдеби шығармаларды қайтадан жаңағы қайтадан айту, әдеби шығармаларды қайтадан жазу дегенде біз әдеби шығармалар бойынша кімдікін қалай айтамыз, соны әр балаға мысалы екі жолдан жазып, соны біз жаттауға жаңағы дағдыландырамыз. Бірақ біз қазір көбінде қандай да болмасын баланың дыбыстық мәдениетіне болсын, баланы таза сөйлеуге, грамматикалық құрылымын қалыптастыруда, әңгімелеуде жаңағы мәтінді дұрыс қабылдау үшін біз балада қазір көбіне мнемокесте әдісін қолданып жүрміз. Мысалы біз сол кесте арқылы да балаға біз шығармаларды қайтадан сол кестеге түсіру арқылы біз оқытсақ, үйретсек, онда бала жаңа қайтадан жазды дегеніміз сол екі жолдың бәрін бала дұрыс ұғып алса, сол жаңа біздің әдеби шығармаларды қайта жазу дегенімізге келеді. Яғни сөздің грамматикалық құрылымын қалыптастыруда көбінесе жаңағы өз бетімен еліктеу арқылы үйренеді. Зерттеушілер көрсеткендей, екі жасқа келгенде бала тілімізде грамматикалық қателер анық байқала бастайды. Мысалы, олардың сөйлеген сөзінде сөздерді жаттау, жұрнақсыз түбір күйінде айту, септік жалғаулардың орнын ауыстыру, сөйлемдердегі сөздің орнын ауыстыру секілді қатынастар жиі кездесіп отырады. Негізінен бала тілінің морфологиялық және синтаксистік жағы қатар дамиды, бірақ синтаксистік қателер жаңағы көп байқалып отырады. Өйткені балалар көбінесе жай сөйлемдерді сөйлеген кезде жаңағы көбінде сөйлеген кезде жай сөйлемдерді пайдаланады. Сондықтан тәрбиеші өз тобындағы балаларды құрмалас сөйлемдерді пайдаланып сөйлеуге дағдыландыруы тиіс. Балабақшада бала тілінің грамматикалық құрылысын қалыптастыруда тәрбиеші төмендегідей мәселелерге көңіл бөл. Яғни бір топтағы балаларға арналған ұзақ мерзімдегі сабақ мазмұнын таңдау. Мұндай тақырыпты талдаған кезде тәрбиеші жыл басында өз тобындағы балалардың қандай грамматикалық формалардан қате жіберетінін байқауы тиіс. Ол үшін сұрақ жауап арқылы тексеру іс әрекеті өткізіледі. Мұндай оқу қызметі 10-20 минут болады. Тексерудің қорытындысы бойынша жалпы топқа тән грамматикалық формамен жұмыс жүргізіліп отырады. Бұл жұмыстың ұзақтығы сол грамматикалық қателерін топтағы балалар толық меңгергенге дейін жалғасады. Келесі екіншіден бұл бір оқу қызметіне арнап программалық материал таңдау. Яғни тәрбиеші күнделікті тіл дамыту оқу қызметіне жоспар жасағанда белгілі бір грамматикалық форманы меңгерту жолдарын тақырып мақсатына енгізіп отыру қажет. Мысалы, көмекші сөздерді меңгерту, зат есімдермен тіркесіп айтылатын мысалы, жаны, қасы, асты, үсті деген сияқты. Осындай көмекші есімдерді меңгерту үшін түрлі ойындарды түрлі жағдайларда орналастырып, сол ойыншықтың кеңістікте орналасқан орындарын сөзбен айтылу қажет. Осылайша жеке бір тақырыптарды мысалдар арқылы түсіндіріп, баланың назарын, ынтасын сол материалға аударуға болады. Яғни осы өтілген материалдарды сонан кейін қайтадан қайталату кезінде баланың түсінген
түсінігіне женіл болатындай грамматикалық формада алған дұрыс, өн жас ерекшелігін ескере отырып, қайталау жұмысы да аз дегенде бір апта немесе бір айдан кейінде жүргізіліп отырылады. Келесі келесі несі талабы, яғни оқу қызметінің сипаты қай топта болмасын бала тілінің грамматикалық жағын дамытуда көбінесе дидактикалық ойындар мен жаттығулар жүргізуге грамматикалық формаларын меңгеру кезінде тәрбиешінің негізгі қолданатын әдісі болып табылады. Сол грамматикалық құрылымдың айтылу үлгісін беру балабақшада бала тілінің грамматикалық құрылысын жетілдіруде қазақ тілі грамматикасының нормалары мен баланың жас ерекшеліктері ескеріліп жұмыс жүргізіледі. Бірақ соның өзінде де топтағы балалар тілінің грамматикалық құрылысының бірдей деңгейде болмауы мүмкін. Ол бірнеше себептерге байланысты болады. Яғни баланың жалпы психологиялық заңдылықтарын дамуымен байланысты. Бұл жаңағы психологиялық заңдылықтары нерв жүйесіне, ақыл ойына, есіне, ынтасына деген сияқты. Екіншіден сөздік қорының мөлшеріне байланысты. Үшіншіден баланың сөйлеу аппаратының жағдайына байланысты. Төртіншіден меңгерген грамматикалық категориялардың ауыр жеңілдігіне байланысты. Бесіншіден бала айналасындағы ата-ана болсын, тәрбиеші, аға тәрбиеші, меңгеруші, өзінің жолдастары болсын, тағы басқалар сондай. Солардың сөздерінің грамматикалық жағдайына байланысты. Яғни келесі бала тілін дамытуға педагогикалық басшылықтың роліне байланысты. Өткені біз тәрбиеші педагогикалық тұрғыда оған басшылық жасап отыр керек. Қандай мысалы тәрбиеші балабақшаға баланы қабылдап алған кезде, баладан сұрақ қойған кезде, сен кіммен келдің дегенде бала әкеммен келдім, болмаса анаммен келдім деудің орнына әкемнен келдім деуі мүмкін. Болмаса сен немен келдің десе мен көлікпен деудің орнына көліктен келдім деуі мүмкін. Сол кезде бұның көліктен емес көлікпен, әкемнен емес әкеммен келдім деген жаңағы байланыстарын дұрыс айтуға бағыт беріп, соған басшылық жасауымыз керек. Яғни балабақшадағы тіл дамыту жұмысының жүргізілуіне байланысты болады екен. Зерттеушілердің пікірі бойынша мектеп жасына дейін балалар тілінің өз бетімен білуіне, яғни белгілі бір тақырыпта немесе картинаны түсіндіріп беруіне мүмкіндік жасау қажет. Екіншіден баланың активті сөздік қорының жаңағы сөздік қорына сондықтан сол себепті өйткені тағы да басқа тілдік құралдарды енгізу арқылы балаларды құрмала сөйлем құрастырып айтуға үйретуіміз қажет. Грамматикалық жаттығулар балалардың қандай да тілдік материалдарымен жағдай жасауына қарай фонетикалық, морфологиялық, синтаксистік және лексикалық болып бөлінеді. Біз көбінде жаңағы фонетикалық, морфологиялық жаттығуларды балабақшада көбінде соны қолданамыз. Яғни фонетикалық жаттығулардың міндеті балалардың айтылған буындары мен дыбыстарды жақсы айыра алуын және оларды дұрыс анық айтып беруін қамтамасыз ету. Яғни фонетикалық жаттығулар арқылы кейбір балалардың тілін тістеп сөйлеу қайсы бірі дыбысты қалдырып кетіп сөйлеуі сияқты немесе с, ш, р, л, ж, з сияқты дыбыстарды жалғастырып айту кемшіліктері жойылады. Соған байланысты біз осы фонетикалық жаттығуларды көп қолданамыз. А мектеп жасына дейінгі балаларға фонетикадан берілетін мағлұматтар мен фонетикалық жаттығулар орфоэпиялық заңдылықтарды, яғни әдеби тіліміздің нормасын сақтап сөйлеуге ерекше орын алады. Балалардың жауаптарында, әңгімелерінде байқалатын орфоэпиялық қателер, теріс айтылған сөздер түзетіліп, сол сөз ішіндегі дыбыстардан жаңағы сөз ішіндегі дыбыстардың құбылып отыруы ескертіліп отырады. Сонымен қатар тілімізде басқа тілдерден енген термин сөздердің дұрыс айтылуы да практикалық жаттығулар арқылы үйретіледі. Морфологиялық жаттығулардың мақсаты мұндағы ана тілінің морфологиялық құрылысын балаларға саналы түрде меңгерту,
мазмұнын жағынан морфологиялық жаттығулар екі түрге бөлінеді. Яғни сөз тұлғасын оқу барысындағы жаттығулар, сөз таптарын оқу барысындағы жаттығулар, сөз тұлғасына байланысты жүргізілген жаттығуларға мынандай талаптар қойылады. Мынандай талаптар қойылады. Жаңағы алдымен мүмкіндігіне қарай негізгі түбірді онан әрі туынды түбірден ең соңында түбірді сөзді тыңдайтындай жағдай жасау керек. Белгілі бір сөздің ішіне негізгі түбірді талқылау үшін сол негізгі түбірден жасалатын туынды сөздермен салыстыру ескеріледі. Туынды сөздерді негізгі түбірді ажырату барысында мағына жағынан назар аударылады. Ал сөз тобы бойынша жүргізілетін жаттығуларда, мысалы, мәтіннен керекті сөздерді тапқызу, керекті сөздерді қосып, сөздіктерімен, жаңағы өздіктерінен сөйлемдерді немесе әңгіме құрастыру, сөздердің мағынасын түсініп сөйлемдегі қызметті байқату, сөздердің лексикалық, грамматикалық жағынан болатын қандай да бір жаңағы өзгерісін, қалай өзгеретін, не арқылы өзгеретін аңғарту. Мағына немесе жаңағы тұлға жағымен қандай ұқсастығы бар, айырмашылығы барын салыстыру арқылы анықтау, ұқсас сөздерді топтату, байқаған құбылыстарын жөнінде жеке-жеке қорытындылар шығару сияқты жұмыстарды қамтиды. Яғни осы жұмыстарды жүйелі жүргізгенде біз грамматикалық құрылымын қалыптастыруда жаңағы нәтижеге жетеміз деп ойлаймыз. Ал синтаксистік жаттығулар тіліміздегі қойылған тыныс белгілеріне жаңағы талдау, қойылатын белгілерді қою, өздері қарастырған сөйлемдер мен мәтіндегі қажетті тыныс белгілерін қойып түсіндіру болады. Яғни балалардың алған білімін бекіту мақсатында жүргізілетін жаттығуларға жалпы мынандай талаптар қойылады. Яғни синтаксистік жаттығуға мәтіндегі қойылған тыныс белгілерін талдау жалпы мынандай талаптар қойылады. Белгілі бір жаттығуларды орындау үшін балалардың сол жаттығуларды орындарлық білімі болуы шарт. Балалар жаттығулардың не үшін орындап жатқанын және оның қандай пайдасы барлығын түсінсе ғана оны ол саналы орындайды. Яғни жаттығуларды түсінуінің орындалуында өзінің белгілі бір дағды қалыптасады. Жаттығу балалардың қызығуын, ынтасын арттыруға тиіс. Ол үшін жаттығу түрлерін берілуі шарт. Жаттығудың түрлерін таңдаймыз, оның шарттарын балаларға алдын ала айтуымыз керек. Өйткені біреулерінде жаттығу жаңағы балалардың зейінін, қабылдауын, белсенділігін нашарлатып жіберуі мүмкін. Сондықтан соның бәрін тәрбиеші ескеріп отыруы керек. Жаттығулар кездейсоқ болмай, белгілі бір жүйемен орындалып отырылуы шарт. Яғни жаттығу жұмыстары тек қана жаңағы жуықта ғана өтілген материалдарға негізделмей, бұрын өтілген кейбір материалдарды да қамтып кетуі тиіс. Егер жаттығу ұзақ уақытқа созылып кететін болса, онда ол балаларға қызықсыз болады. Сол себептен ұзақ уақытқа созылмауы тиіс. Әсіресе балалардың жаңағы жасы неғұрлым кіші болған сайын, оларға жаттығуларда қысқа уақытқа мөлшерлеген дұрыс. Олардың жас ерекшелігі міндетті түрде ескерілген дұрыс. Яғни шығармашылық жаттығулар көбірек болуы керек. Әр жаттығу бала еңбегінің нәтижесінде көрсетіп отырылуы қажет. Жаттығулар бала ойынына әсер ету жағынан аналитикалық, синтетикалық болғаны жөн. Яғни грамматикалық жаңа талдау, сөздер, сөз тіркестері, сөйлемдер мен мәтіндер құрастыру, салыстыру арқылы ұқсастық пен ерекшеліктерді табу, топтау, өз пікірлерін тәлелдей алып, білгенінен жалпы қорытынды шығара білу, тағы басқалар. Осылардың бәрі жаттығу жұмыстарын барысында балалар әрбір сөз табының қасиетін, ерекшеліктерін саналы түсінеді.
септік, көптік, жіктік, тәуелдік жалғаулары менгерет, оларды сөйлегенде дұрыс орынды қолдана алады. Енді осы, бүгінгі осы грамматикалық құрылымды қалыптастыру дәрісі бойынша біз жаңағы тапсырмамызда дидактикалық ойындарды жүйелеп оқу қызметінің жоспарына енгізіңіз дедік. Яғни осы тақырыпқа сай сіздер дидактикалық ойындарды жүйелейсіздер. Оның өздеріңіз оқу қызметіне қалай енгіземіз циклограммаға. Соны қарастырасыздар. Екінші грамматикалық жаттығулар топтамасын құрасыздар. Жаңа грамматикалық жаттығулар сіздерге айттық, морфологиялық, фонетикалық деп осыған көп мән беріп, соның топтамасын құрыңыздар. Бұл да сіздерге жаңағы логикалық тапсырма. И келесі төрт бұрыс бір дұрыс әдісімен тез тапсырмаларын құрыңыз осы дәріс мәтіні бойынша, мазмұны бойынша. Ары қарай төменде көрсетілген сілтемелер бойынша соны басшылыққа алып, жаңағы осы тапсырмаларды орындауда және дәрістеріңіздің кеңейтуге мүмкіндіктеріңіз болады деймін. Сонымен дәрісіміз аяқталды.